Махамбет пен Исатай, Абай Кунанбайлы, ұлтымыздың ұлы тұлғаларын сомдау үшін мүсінші, суретші, психолог болу қажет. Елорда маңында орналасқан мына цехтағы еңбектердің авторы Болатбек Салаев. Жаста болса, есімі елге белгілі шебердің туындыларын бүгінде еліміздің түкпір-түкпірінен көруге болады. Көптеген туындылардың авторы шеберлігін шыңдаудан шаршаған емес. Біздің жасағы жұмыстар бүкіл қалада бар десе де болады. Алматы болсын, Астана болсын, Қостанайда бар. Атырауда, Оралда бар, бүкіл райондарда бар. Шебер өз ортасында танымал болмай тұрып, көп еңбектенген, ақыры өз жолын тапқан. Мүсіншілік өнерге деген қызығушылығы 3 жасында байқалыпты. Білімін жетілдіріп, тәжірибе жинақтағаннан кейін ол үлкен компаниялардың әртүрлі деңгейдегі әкімдіктердің тапсырыстарын орындай бастады. Әртүрлі материалдан қолданамыз. Бронзадан, стеклопластик, бетоннан, ағаштан да шабамыз кейбір жұмыстарды. Мүсіннің биіктігі таңғалдырады. Шығыс Қазақстанның көркін асырып отырған Қаратай батырға арнайы қойылған ескерткіштің биіктігі 7 метр. Қаншалықты ауқымды дүние екенін сіздер түсіну үшін мысалы мына ескерткіштің биіктігі 3,5 метр. Дәл осындай ауқымды әрі ерекше дүниені дайындау үшін шеберлер 5 метрден асатын баспалдақты пайдаланады. Дегенмен кез келген жұмыс эскиз жасау сияқты бірнеше кезеңнен тұрады. Мүсіншінің айтуынша, кейде бір ескерткішті дайындау үшін кем дегенде 3 ай уақыт кетеді. Бұнда жұмыс бастамасын бұрын кішкентай эскизіне вариант жасап аламыз. Кішкентай 40-45 сантиметрді. Сосын үлкейтеміз көзбен, бет бейнесін мысалға жеке тұлға болатын болса, фотоға жасаймыз. Ал егер жеке тұлға емес, жай ғана ана мен бала болатын болса, осындай секілді. Онда ойдан жасаймыз. Болатбек Салаевтың қолынан шыққан туындылардың фотосуреттері әлеуметтік желіде үлкен танымалдылыққа ие. Шебердің авторлық жұмыстарының саны бүгінде 40-қа жеткен. Мүсінші бұл тек үлкен істің басы ғана деп сенеді.